мәжілісін ашуға рұқсат етіңіздер. Бүгінгі мәжілісте PhD докторант Башенова Эльвира Ералимнаның рығырамал лейкозын серологиялық диагностикалауға арналған ұлттық позитивті стандартты қан сарысуды дайындау тақырыбына PhD доктор философия докторы дәрежесін алу үшін дайындалған диссертациялық жұмысын қорғайды. Ғылыми кеңесшілері отандық ғылыми кеңесшісі Маманова Салтанат Бекбосыновна, ветеринария ғылымдарының кандидаты, Қазақ ғылыми зерттеу ветеринария институтының жетекші ғылыми қызметкері, шетелдік ғылыми кеңесшісі Яцек Кузьмак, PhD доктор, профессор, ұлттық ғылыми зерттеу ветеринария институтының мүйізді қараның лейкозы бойынша референттік зертханасының меңгерушісі Пивит Польша. Сын пікір беруші рецензенттері Қошалиев Қайсар Жалетович, ветеринария ғылымдарының докторы, Жаңғырхан атындағы Батыс Қазақстан агротехникалық университетінің профессоры. Байсейітов Саят Тулебаевич, ветеринария ғылымдарының кандидаты, Қазақстан Республикасы ауыл шаруашылық министрлігінің республикалық ветеринария зертханасының бас ғылыми қызметкері. Диссертация бірінші рет қорғалып отыр. Так, докторанттың құжаттарымен таныстыру үшін сөз диссертациялық кеңестің ғалым хатшысы Сарыбаева Динара Амангелдіқызына беріледі. Құрметті диссертациялық кеңес мүшелері және қатысушылар, докторант Башенова Эльвира Ералиевна диссертациялық кеңеске Қазақстан Республикасы ғылым және жоғары білім министрлігінің ғылым және жоғары білім саласындағы сапаны қамтамасыз ету комитетінің талабы бойынша келесі құжаттарды ұсынды. Диссертациялық кеңес төрағасы атына өтініш, кадр есебі жөніндегі парағы, жоғары білімі және жоғары оқу орнынан кейінгі білімі жөнінде дипломдарының көшірмесі, докторантураның 6D120100 ветеринариялық медицина мамандығы бойынша оқу бағдарламасын игеру туралы транскрипт. Ғылыми еңбектерінің жалпы диссертация тақырыбы бойынша 11 жариялым бар, оның ішінде комитет ұсынған ғылыми баспаларда 3, бір өнертабысқа патент, Скопс компаниясының дерекқорына енетін халықаралық ғылыми баспаларда 1, 52% және халықаралық конференция материалдарында 3, мақала 1 ұсыныс, 1 ғылыми журналда мақала және 1 мақала газет бетінде жарияланған. Тақырыбы мен ғылыми жетекшілер бекітілгендігі туралы хаттаманың көшірмесі, Қазақ ұлттық аграрлық университеті ғылыми жұмыстар және халықаралық байланыстар жөніндегі проректор профессор Ислам Исенбай Исраилович бекіткен биологиялық қауіпсіздік кафедрасының кеңейтілген мәжілісінде диссертациялық жұмыстың талқыланғандығы жөніндегі хаттаманың көшірмесі, отандық және шетелдік ғылыми жетекшілерінің пікірлері, зерттеулерді этикалық бағалау жөніндегі комиссияның оң шешімі, ұсынылған құжаттар мен алдын ала сараптау материалдары комитеттің ғылым дәрежесін тағайындау ережелеріне сай келеді. Докторанттың кадр есебі жөніндегі парағы бойынша оқуға рұқсат беріңіздер. Башенова Эльвира Ералиевна, 19 ақпан 1986 жылы дүниеге келген, туған жері Маңғыстау облысы, Маңғыстау ауданы, Шетпе ауылы. Білімі жоғары, Қазақ ұлттық аграрлық университетінде 2003-2008 жылдар аралығында білім алып, ветеринариялық врач біліктілігін алып шықты. 2009-2011 жылдар аралығындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінің Абай атындағы білім алып, биолог мамандығын алды. 2014-2016 жылдары ветеринариялық медицина мамандығында магистратурасын тәмамдап, магистр ветеринария ғылымдарының магистр академиялық дәрежесін алды. 2018-2021 жылдар аралығында аталған мамандықта докторант. Шет тілдері орыс тілі, ағылшын тілі жақсы меңгерген. Жалпы 20-дан астам мақалалары бар, 2 авторлық куәлік, 1 патент, 1 ұсыныс. 2014-2016 жылдар аралығында Қазақ ұлттық аграрлық университетінің ветеринариялық мамандығы бойынша магистратурада білім алды. Мақсатты грант бойынша 2016-2017 жылдар аралығында Қазақ ғылыми зерттеу ветеринариялық институтында міндеттанулық мониторинг және жануарлардың вирустық ауруларын
Тәуекелдерін бағалау бөлімінің кіші ғылыми қызметкері. 2017 жылы 42 айынан 2018 жылға дейін нормативті құжаттар дайындау тобының кіші ғылыми қызметкері. 2018 жылдың 42 айына дейін індет тану, мониторинг және жануарлардың вирустық ауруларын пайда болу тәуекелдерін бағалау бөлімінде маман. 2018 жылы аталған зертханада зертханашы. 2021 жыл 42 айынан вирусология зертханасының аға лаборант және индеталық мониторинг және жануарлардың вирустық ауруларының тәуекелдерін бағалау бөлімінде ғылыми қызметкер лауазымына ауыстырылды. Отбасылық жағдай. Отбасылы жұбайы Тасум Газиев, Арсланбек Абдулхазиретович. Ұлы Абдулхазиретов Ислам Арсланбекұлы, қызы Абдулхазирет Каусар Арсланбек қызы, ұлы Абдулхазирет Аят Арланбекұлы және Абдулхазирет Исла Арланбекұлы ұлдары бар. Осымен тамам, рахмет. Рахмет. Сұрақтарыңыз болса, ғалым хатшыға. Сұрақтарыңыз жоқ па? Рахмет, отырыңыз. Диссертациялық жұмысын баяндау үшін сөз Башенова Эльвира Ерелинаға беріледі. 20 минутқа дейін уақыт. Саламатсыздар ма, құрметті диссертациялық кеңестің төрағасы және мүшелері, қатысушылар. Сіздердің назарларыңызға ұсынылып отырған ірі қара мал лейкозын серологиялық диагностикалауға арналған ұлттық позитивті стандартты қан сарысуын дайындау тақырыбында орындалған диссертациялық жұмысты қысқаша баяндауға рұқсат етіңіздер. Мүйізді ірі қараның энзотикалық лейкозы әлемде өте кең таралған вирусты ауру. Халықаралық эпизоотиялық бюроның мәліметтеріне сүйенсек, атап айтсақ, оңтүстік Америкада, Канадада, Шығыс Европада, Азияның көптеген елдерінде, сонымен қатар Қазақстанда да жиі кездесіп отыр. Еліміздің мал шаруашылығын дамытудағы ет және сүт өнімдерін өндіруші асыл тұқымды фермаларға қойылатын шығындарға және де серопозитивті малдың экспортқа қабылданбауына байланысты және де мына табыннан малды ерте жою және лимфосаркоманың әсерінен бұл аурудың соңғы өлімімен аяқталатындықтан өте үлкен экономикалық шығын алып келеді. Жалпы бұл аурумен күресудегі сәтті кешенді шараларының бірі ауруды дер кезінде анықтау, яғни бұл серологиялық балау әдістерімен жүзеге асырылады. Бұл біздің еліміздің бекіткен ветсанитариялық қағидаларына және халықаралық эпизоотиялық бюроның ұсыныстарына сай келеді, яғни екі серологиялық әдісті пайдалану. Осы серологиялық әдістерде қолданылатын диагностикалық тест жиынтықтарының сапасын бағалау үшін және алынған нәтижелердің нақты шынайлы болу үшін осы тест жүйелерінің сапасын стандартты қан сарысуымен бағалау әлемдік тәжірибеде қолданып келеді. Бұндай стандартты қан сарысу біздің елімізде шығарылмаған. Осындай стандартты қан сарысуын ойлап табу мен өндіріске енгізу өз кезегінде халықаралық деңгейде үйлесімділікті және әдістерді халықаралық деңгейде валидациялауға мүмкіншілік береді. Осындай өзектілікті ескере отырып, біз алдымызға мақсат қойылды. Бұл мақсатта алғаш рет елімізде серологиялық балауда қолданылатын тест жиынтықтарының сапасын бақылау үшін мүйізді ірі қара лейкоз вирусын табиғи жұқтырған малдан алынған жоғары титрлі қан сарысуынан стандарт халықаралық эпизоотиялық бюроның талаптарына сай стандартты қан сарысуын әзірлеу. Осы мақсатқа жету үшін бірнеше міндеттер атқарылды. ИДР және ИФТ көмегімен серологиялық зерттеу және полимераза тізбектеу реакциялары арқылы генетикалық талдау жүргізу алдымен және стандартты қан сарысуын әзірлеу үшін теріс және оң қан сарысуларын таңдап алу, әзірленген стандартты қан сарысуын халықаралық эпизоотиялық бюроның талаптарына сай халықаралық референтті қан сарысуымен салыстырмалы түрде тестілеу және де әзірленген ұлттық стандартты қан сарысуын сақтаудың, тұрақтандырудың, пайдаланудың оңтайлы әдістерін технологиясын әзірлеу болып табылады.
Жалпы, бұл жұмыстың жаңалығы елімізде алғаш рет стандартты мүйіздері қараликоз вирусын балауға арналған стандартты қан сарысу әзірлен, және бұл халықаралық эпизоотиялық бюроның сертификаты алынды. Жалпы зерттеу жұмыстары біздің осы Қазақ ғылыми зерттеу ветеринариялық институтының Қазақстан Республикасының мемлекеттік стандарттары 17.025 және 17.043 стандарттарға сай аккредиттелген вирусология зертханасында және Польшаның Пулава қаласындағы ұлттық ғылыми зерттеу ветеринариялық институтының халықаралық эпизоотиялық бюроның осы ликоз бойынша референттік зертханасында және де Қазақ ұлттық аграрлық зерттеу университетінде орындалды. Бұл жалпы осы ғылыми жұмыс Қазақстан Республикасының ауыл шаруашылық министрлігінің қолдауы бойынша бюджеттік бағдарлама аясында, яғни ветеринариялық саулықты ғылыми қамтамасыз ету бағдарламасы бойынша осы мүйіздері қараликозының ветеринариялық саулықты және эпизоотиясын қамтамасыз ету жобасы аясында жүргізілді. Енді жалпы зерттеу жұмыстарына келетін болсақ, 2000 осы басты мақсатқа жету үшін 2018-2020 жылдары Қазақстан Республикасының бірнеше облыстарына серологиялық зерттеулер жүргізілді. Осы 3 жылдық зерттеу нәтижесінде жалпы біздің елімізде ликоздың жұқтыру деңгейін және пайыздық көрсеткіші анықталды. Жалпы 11642 қан сынамасы зерттеліп, оның ИДР-де 5.5%, ИПТ әдісінде 8.3% зақымдалғанын көруге болады. Яғни бұл барлық облысты және эпидбірлікті толықтай зерттелмеуіне қарамастан ликоздың елімізде тіркелгенін байқауға болады. Және де осы 2018 жылдары зерттеу нәтижесінде жалпы салыстырмалы түрде серопозитивтіліктің жоғарғы деңгейін Алматы және Қостанай облыстары көрсетті. Сол себепті де біздің жаңағы басты мақсат табиғи жұқтырған малдардың қан сарысуын дайындау үшін осы екі облыстағы шаруашылықтардан алынған қан сарысулары әрі қарай зерттеуге алынды. Алдымен осы екі облыстан алынған позитивті қан сарысуынан қайтадан тұтас қандар алынып, жаңағы осы стандартты қан сарысуын дайындаудағы стандарт тест протоколдың талаптарына сай, бұл табиғи жолмен жұқтырылған малдан алынса да, оның барлық мәліметтері болуы тиіс. Алдымен осы екі облыстан алынған малдардың жалпы тұқымына, оның жасына, жастығына анықталып, және де ПТР әдісімен нақтылау үшін серопозитивтілікті зерттеулер жүргізілді, және де QPCR әдісімен сәтті жаңағы NV51 ген аймағын сәтті амплификацияланып, және 9-3 жұпнуклеотид ұзындығы тізбегінде секвендеу жұмыстары жүргізілді. Яғни бұл өз кезегінде жалпы әлемде кең таралған осы Қазақстан Республикасы осы екі географиялық аймақтан алынған 13 изоляттың барлығы генотип 4-ке жататыны анықталды. Бұл өз кезегінде осы Қазақстан Республикасының ликоз вирусы айналымдағы вирустардың генотипінің қандай генотипке жататыны туралы толық мәліметті берді. Және де осы алынған штамдар генбанк жүйесіне енгізіліп, номерлер берілді. Енді жаңа зерттеуіміздің келесі сатысында осы екі облыстан алынған қан сарысулары өзіміздің вирусология зертханасында классикалық әдіспен, яғни физраствормен тұтасқаннан 1:32 дәрежесіне дейін титрленді. Көріп отырғанымыздай, жоғары титр қан сарысулары Қостанай облысынан және Алматы облысынан 1:32 қатынасына дейінгі көрсеткіш берген қан сарысулары әр қарай зерттеуге алынып, зерттеулер жүргізілді. Бұл зерттеудің сатысы жаңағы айтып өткен ұлттық ғылыми зерттеу ветеринариялық институты, яғни Польшаның Пулава қаласында жүзеге асырылды. Алдымен осы халықаралық жалпы мына стандартты қан сарысуын әзірлеу үшін бұл екіншілік, яғни ұлттық болғаннан кейін халықаралық референттік қан сарысуымен калибрленуі тиіс, яғни олар үшін прототип болып табылады.
біздің осы алынған қан сарысуымыз КАЗ-1, КАЗ-2, КАЗ-25 және 30 қан сарысулары және осы қан сарысуынан тұратын КАЗ-микс қан сарысулары алдымен Польшаның П9, Польшаның ұлттық стандартты қан сарысуымен бірдей деңгейде ИФТ және ИДР әдістерінде зерттеліп отырды. Бұл ИФТ әдісінің скрининг әдісімен зерттелінді. Көріп отырғанымыздай, біздің КАЗ-2 және КАЗ-30 қан сарысуларымыз П9 қан сарысуына жақын, яғни белсенділігі жағынан осы екі қан сарысуы таңдалып, әр қарай зерттеуге алынды. Жалпы жаңағы әзірленген жаңағы стандартты қан сарысуына лайық үлгілер, ол жаңа талаптарына сай бірнеше шеңберлі тесттен өту керек, яғни бірнеше ИПТ және ИДР әдістерінде біз халықаралық референтті қан сарысуымен салыстырмалы калибрлейтін боламыз. Екінші зерттеу нәтижесінде жаңағы айтып өткен КАЗ-микс, жаңа КАЗ-25 және КАЗ-2, КАЗ-30 қан сарысуларынан КАЗ-микс қан сарысуы жасалынды. Және де КАЗ-2 бор қышқылымен біз консервіленген болатынбыз, бірақ алайда халықаралық эпизоотиялық бюроның талаптарына сай ешқандай консервантсыз болуы тиіс. Зерттеу нәтижесінде біздің КАЗ-микс қан сарысуымыз Е05, яғни бұл халықаралық эпизоотиялық бюроның Е05 жаңа лейкозды балауға арналған эталонды стандартты қан сарысуына сай келді. Әрі қарай зерттеуіміз енді осы стандартты қан сарысуын тұрақтылығын, белсенділігін, телімділігін сақтаудың бір жолы ол лиофилдеу болып табылады, ешқандай консервантсыз. Осы зерттеуімізде біздің S лиофилді кептіруге дейінгі және S1 лиофилді кептіруден кейінгі қан сарысуымыз Е05 қан сарысуымен салыстырмалы ИФТ-ның скрининг әдісімен зерттегенде ешқандай өзгеріссіз бірдей нәтижелерді көрсетті. Келесі зерттеу нәтижемізде біздің жаңағы үш қан сарысуымызды нақтылау үшін ИФТ, яғни иммуноферментті талдау реакциясының блокинг әдісінде нақтылау үшін жүргізіліп, ол зерттеу нәтижесінде де бірдей нәтижелер алынып, біздің S1 қан сарысуымыз стандартты қан сарысуына лайық үлгі деп таңдалып, әрі қарай зерттеу жұмыстарын жүргіздік. Біздің зерттеуімізде бұл жаңағы айтып өттім, Алматы, Қостанай облыстан алынған қан сарысулары болғандықтан қайтадан келіп көп мөлшерде сол малдардан қан сарысу алынып, барлық ветеринариялық талаптарға сай алдымен жаңа көп мөлшерде қаннан қан сарысуын бөліп алу және де оны фильтрациялау және лиофилдеу құю және де жаңағы нұсқаулығын дайындау сияқты жұмыстары жүргізіліп, қайтадан біз мақсатымыз халықаралық эпизоотиялық сертификатын алу үшін қайтадан Польшаға зерттеуге алынды. Біздің жаңағы стандартты қан сарысуымызды Q1-19 деп белгіледік. Бұл стандартты қан сарысуымызды қайтадан лиофилдингінен кейін Е05 халықаралық стандартты қан сарысуымен салыстырмалы ИФТ-ның иммуноферментті талдаудың скрининг әдісінде зерттеу нәтижесінде бірдей нәтиже алды. Және де қайтадан оны блокинг әдісінде нақтылау үшін біздің Q1-19 әзірленген стандартты позитивті қан сарысуымыз бірдей деңгейде көрсеткішке ие болып, стандартты қан сарысу болып тағайындалды. Яғни бұл ИДР әдісінде де салыстырмалы бірдей деңгейде жүргізілді. Көріп отырғанымыздай, екі рет қайталап тексергенде Q1-іміз бен Е05 және бақылау қан сарысуына бірдей сақиналы іспеттес оң нәтижені көрсетті. Енді біздің жаңағы төртінші міндетіміз жалпы осы әзірленген стандартты қан сарысуымызды жалпы сақтаудың және пайдаланудың нұсқаулары жасалынды. Жалпы бұл қан сарысуының маңызды бұл тест жүйелердің сапасын бақылау және де күнделікті зертханалық жұмыстарда қолдану сияқты бұл тиісінше жеткілікті және қол жетімді болуы тиіс. Лиофилді күйде және аликот күйінде оның тұтас және 1:10, 1:100 қатынастарында ерітіліп сақталуы тиіс.
леофилді күйден тоңасқышта 0-3 және 5 градуста, ал аликвоттар минус 20 градуста сақталуы тиіс. Және де бұлардың белсенділігін, жаңағы телімділігін анықтап отыру үшін әрбір 6 ай сайын зерттеулер жүргізілуі тиіс. Жаңа айтып өтуім керек, мен жерде К1-19 деген негативті қан сарысуы, біз жаңағы стандартты қан сарысуымызды сұйылтқан кезде осы негативті қан сарысуына бірге сұйылтылады. Ол да бірге жасалынды, бұл да жаңағы лейкоз вирусына тән антиденелер болмауы тиіс, және де бұл жаңа көп мөлшерде, яғни бұл жаңағы бірнеше рет сұйылтқанда осы теріс қан сарысуымен сұйылтылады. Және де біздің осы әзірленген стандартты қан сарысуымыздың әрбір 6 ай сайын жаңа тексеру, және де бұның жаңағы салыстырмалы белсенділігін анықтау үшін біз зерттеулер жүргіздік. Яғни әрбір жерден жаңа леофилді кептірілген стандартты қан сарысуын әр жерінен 10-10-нан алып, 2 қайтара тексергенде 12 айда және 2 жылдан кейін барлығы тұтаста және 1:10, 1:100 қатынасында оң нәтижелерді берді. Енді жалпы осы 3 жыл ішінде біздің жаңа 19-шы жылы жасалған стандартты қан сарысуымызды 21 және 20-шы жылдары зерттеу нәтижесінде ешқандай кептірілген леофилді жаңағы стандартты қан сарысуын ерітіп, оларды салыстырмалы түрде осы 3 жыл салыстырып зерттегенде ешқандай айтарлықтай өзгешілік байқалмады. Қорытындылай келе, біздің леофилді жаңағы стандартты қан сарысуымызды жарамдылығы 3 жыл деп толықтай айталамыз. Және де бұл стандартты қан сарысуымыздың мақсатты пайдалану тест жүйелерінің сапасын бақылау. Біздің вирусология зертханасынан келіп түскен осы иммуноферменттік талдау әдісінде қолданылатын бірнеше коммерциялық тест жүйелерді салыстыра отырып зерттедік. Бұл жаңағы халықаралық эпизоотиялық бюроның ұсынған тест жүйелері IDEX Screening, IDEX Blocking және өзіміз Ресейден шығарылған Курска биофабрикасының диагностикумдары қолданылды. Яғни жаңағы стандартты қан сарысу Q1-19-дың тұтас және 1:10, 1:100 сұйылтымда және бірнеше қан сарысуларды және негативті қан сарысуын зерттеу барысында жаңағы тест жүйелердің қойылу мен жаңағы өндірушінің түрлеріне әртүрлі болуына қарамастан біз барлығында бірдей нәтижелер алынды. Енді қорытындылай келе, біз барлық жаңағы халықаралық эпизоотиялық бюроның талаптарына сай стандартты қан сарысуымыз әзірленіп, сертификат алынды. Ол өз кезегінде елімізде алғаш рет жасалынған және осы тест жүйелердің сапасын бақылау үшін және де алынған нәтижелердің шынайылығына кепілдік бола алады. Енді қорытынды мен тәжірибелік ұсыныстарды оқымауға рұқсат етсеңіздер, алдарыңызда жатылды. Назар қойып тыңдағандарыңызға үлкен рахмет. Так, рахмет. Машина Юрьевна. Сұрақтарыңыз болса, құрметті профессор Айдар Мырзахметовичке беріледі. Сұрағыңыз. Эльвира Ералина, менде бірнеше сұрақ, оны жазып аласыз ба? Бірінші сұрақ, қан сарысуын алу кезінде белсенділігін қалай анықтадыңыз? На Польшада өткізген ғылыми жұмыстардың қандай жұмыс ғылыми жұмыстар өткіздіңіздер және қанша пайызы сол Польшада орындалды. Содан кейін осы жасалынған жұмыстың нәтижесі бойынша нормативтік техникалық құжаттамалар дайындалды ма? Сіздің ветеринария қадағалау комитетіне ұсынылды ма? Жаңа пайдалы мына жерде жазылып тұр, пайдалы модельге патент алынған деп, ол қандай препарат алынды? Рахмет сұрағыңызға, Айдар Мырзахметович. Белсенділігін қалай анықтау? Жалпы көптеген жұқпалы ауруларда антиденелердің белсенділігін анықтаудың халықаралық бірліктері болады.
Алайда бұл осы ликозды анықтады, антиденелерін анықтады, осы халықаралық эпизоотиялық бюроның ұсынылған Е05-ші стандартты қан сарысуымен бірдей калибрлену нәтижесінде осы белсенділігі анықталады. Және де бұл анықтау кезінде белгілі жаңағы атақты дейміз ба әйлі, осы айдекс скрининг, айдекс блокинг, сванова, симбиотик сияқтысында өндірушілердің тест жүйелерін пайдалана отырып, белсенділігін анықталады. Жалпы мына ұлттық қан сарысулары немесе регионалды деп аталады, олардың барлығы осы халықаралық эпизоотиялық бюроның референтті қан сарысуына сай калибрлену нәтижесінде белсенділігі анықталады. Енді Польшада бұл жұмыс жаңа жоба аясында болғаннан кейін, және де осы Қазақ ғылыми зерттеу ветеринариялық институтымен Польшаның жаңағы ликоз бойынша референттік зертханасы арасындағы келісім шарт бойынша жүзеге асырылды. Бұл жұмыс енді екі жақта да бірдей деңгейде жасалынды. Біздер осы жақта қан сарысуларын алу, серологиялық тексеру, және де ДНК-сын бөліп алу, жаңа тұтас қандардың ДНК бөлу екі жолмен жүргізілді. Тікелей жаңа тестінің пайдаланумен, және де тұтас қан перифериялық қаннан лейкоциттерді бөліп алу арқылы жүргізіліп, барлық қан сынамалары Польшаға жіберіліп, сол жерде молекулярлық генетикалық талдау жұмыстары бастысы сол жерде жүргізілді. Ал жаңағы тестілеуден шеңберлік тест деп аталады, яғни жаңа стандартты қан сарысуын әзірлеу кезінде міндетті түрде ол референтті зертханада стандарттан өту керек. Сол үшін сол жақта бірнеше шеңберлік тесттен өтіп, сол халықаралық эпизоотиялық бюроның эксперттерінің жаңағы талабына сай болғандықтан сол жақтан сертификат алынды. Ал енді нормативті техникалық құжаттары, бұл жұмыс осы 3 жыл 2018-2020 жылы жалпы жобаның міндеттеріне кірді. Ал кейін бұл жоба толықтай осы құжаттары әзірлену үшін бұл 2021-2023 жылға арналған қайтадан жоба болып ұсынылып, бұл жұмыс өз жалғасын тауып жатыр. Қазіргі таңда осы нормативтік техникалық құжаттары дайындалып, бердік, номер алынды, стандарт номері, ұйымның стандарт номері алынып, құжаттары дайындалып жатыр. Енді комитетке беріледі. Және де бұл алғаш тіркелетін стандартты қан сарысу болады деп ойлаймын мен. Рахмет. Пайда алмады. Патент. Және де бұл патент жалпы мына қан сарысын алу тәсіліне, способ получения стандартных для серологической диагностики ликоз КРС деген алу тәсіліне пайдалы модельге патент алынды. Так, сұрағыңыз қанағаттандыңыз ба, Айдар Қазақович? Онда құрметті кеңес мүшелері, сұрақтарыңыз болса онлайн офлайн режимде қатысып отыр 15 диссертациялық кеңестің мүшелері қатысып отыр, сол себептен сұрақтарыңыз болса қоя берсеңіздер болады. Светлана Емлесовна, сұрағыңыз бар ма? Нет, микрофон да. Светлана Емлесовна. Орында айтылған жауабы мені қанағаттандырып отыр. Бұл біздің өзіміздің Қазақ ұлттық аграрлық зерттеу университетінің шәкірті. Сондықтан ол бір неден қолдауға келіп отыр. Сұрағым жоқ. Мен сұрағым мынандай. Жалпы, маған тақырып ұнады, соның ішінде лейкоз болғаннан кейін бұл вирусты инфекция, вирусолог ретінде мен сұрағым сол бағытта. Сіз де айттыңыз жаңа баяндамаңыздың кезінде изолят деп қалдыңыз. Мен мына жерде оқығанда түсінігім бойынша диссертацияға қарағанда сіздер
жан кансарсын өзүнүн лейкоциттерден алгасы да, сол боюнча сипаттагасы. Мен бирок мына мен көрмөдүм ба, таппадым ба, силер сону башка өсүмдүлөргө нетип изоляция ретинде бөлүп алдыңыздар. Мисалы силер лейкоциттердеги бар ауру организмдеги бар лейкоциттерди белги вирус сипаттадыңыздар. Ошондой сонун генетикалык талдоолор, генетикалык анализдер жасадыңдар. Энди сол лейкоциттердеги вирустун башка неге себеби аркылуу изоляция болмой. Изоляция деген бир деңгээлде бөлүнүп алуу. Иә. Жалпы бул жанагы ауырган малды алдымен жанагы нактылоо үчүн ПТР әдиси менен койдук. Сол жан кансарсын әзірленген малдардан алынған лейкоциттер бөлін. Штам деп айтайын, кейін оны жаңағы лейкоциттер бөлініп алдымен жаңағы вирустың НВ ген 51 геномына бағытталған 900 жұп нуклеотидінен амплификацияланып секвенделді. Яғни бұл штамдар 4-ші генотипке жататын анықталып, жаңа генбанк жүйесіне енгізілді. Оны ешқандай еткен жоқпыз, сол тікелей ауру малдан алынған лейкоциттер болды. Жақсы, мен жалпы қанағаттандым, мен солай деп түсіндім де бір шетінен. Екінші, мен айтайын дегенім, жалпы сұрақ емес, осы жалпы қосымша, өзім оқығанда пікірімді, жалпы қазақша жақсы соған, және бір өтімді аудармалар бар да, менде соған мысалы филогенетикалық дарақ деген сөзді, мысалы кейде ағаш деп айтады, гру сол өтімді пайдаланған, және бұл бұндай жаңа терминдер қазақ тілінде қазіргі жаңа ғылым салаларында қолданылуын кеңейтеді. Соны былай қуаттаймын, осындай жақсы жақтарын. Сонымен мына негізгі барысында баяндамаңыздың барысында сіздің басты объект нысаны қан сарту болғандықтан мен санап отырдым да, бір минуттың ішінде бір 10 сөзге дейін қан сарсуы, қан сарсуы деп қайталанды. Қан сарсуы екі түрі қан сарсуы бар, сүттің сарсуы бар. Сондықтан сарсуы деп айта кетеді, кішкене сұрақтар керек те осы. Иә, рахмет. Айдын Сагалевич, рахмет. Рахмет, Айдын Сагалевич. Жаңа айтып отырсыз ғой, қазақшаның несі. Эльвира Ералиевна өзі Маңғыстаудың тумасы, қазақи жері. Сол себептен бұл кісілердің қазақшасы өте керемет. Менде өзі студент болған, өзім де оқушым болған, сол себептен білемін, өте жақсы меңгереді материалды. Бірге қызмет жасадық, сол себептен ол қазақшасы өте, Маңғыстаудың қазақшасы ерекше болады. Сол себептен аудармасында жазылған несінде әдемі келіп, мен де оқып шықтым диссертациясын. Рахмет. Сұрақ қоямын деушілер? Бол жоқ. Айнұр Султановна. Айнұр Султановна. Абылай Рысбаев, Айнұр Султановнаға берейік, содан кейін Абылай Рысбаев сізге. Жоқ, Абылай Рысбаев қоя берсін. Абылай Рысбаев қоя берсін дейді. Айнұр Султановна. Иә. Мына өзіңіздің негізі ғой, шәкіртіңіз. Құрметті әріптестер, мына лейкоз мәселесі өте маңызды, актуалды сұрақ. Неге десеңіз, қазіргі әкеліп жатқан мына сүт тұмау, мына ірі қара мал дейміз ғой, асыл тұқымды малдардың көпшілігі осы лейкозға алдын ала балау диагностика жұмыстары көп жүргізілмейді. Бүгінгі мына тыңдап отырған жұмысымыз өте керек кезінде қолға алған мәселе. Менше сұрағы, мына Алматы, Қостанай облыстарында жүргіздіңіздер. Бұл мына ауру малдан алдыңыздар ма, жоқ сау малдардан ба? Сұрақ. Бірінші сұрақ қой, бұл сұрағыңыз ғой. Малдардан болса ол келешекке жылдан жылға сұрақтан қоя беріңіздер. Иә, келешек. Да, екінші сұрағымыз мына Қостанай және Алматы облысынан малдардан алдыңыз ауру малдан. Ауру малдар жылдан жылға болмаса келешекте біз көпшілік қалай дайындаймыз? Осы мәселе бізге көп айтасын, кептіреміз, оны дайындаймыз деп, қаншалықты біз оны баштамыз, жаңағы жолға қоя аламыз? Рахмет сұрағыңызға, Абылай Рысбаевич. Рахмет, Абылай Рысбаевич.
Жалпы енді бұл жұмыстың мақсаты жаңа табиғи жұқтырған малдан дайындау болды. Бірақ біздің айтып өттім жаңа бұл жұмыс 2018-20 жылдары жасалынғандықтан сол табиғи жұқтырған мен алдық. Ал енді келесіде бұл қайтадан ауыл шаруашылық министрлігінің жаңағы бюджеттік бағдарламасына ұсынылғаннан кейін екінші мақсатымыз осы гиперемендеу жолы болды. Гиперемендеу арқылы дайындауға жалпы жұмыстар жүргізіліп жатыр. Енді Алматы мен Қостанай жалпы статистикалық мәліметтерге сүйене отырып және өзіміздің осы 2018 жылы жасаған серологиялық әдістермен жаңағы зерттеу нәтижесінде жоғары серопозитивтілікті көрсеткендіктен осы екі облысы таңдалынып алынған болатын. Және де қоса осы облысты екі облысты айналатын жаңа вирустың генотипі анықталып жұмыстар жүргізілді. Рахмет. Жақсы. Рахмет, товарищ. Келесі сұрақты Айнур Султановна қойам дейді, пиджи доктор, ол да өзіміздің шәкіртіміз, жас ғалым, сұрақ сізде. Рахмет, Эльвира Иралиевна, сіздің жұмысыңызды оқып шықтым, таныстым, өте жақсы жазылған. Осы таңда актуал темалардың бірі деп айталамын нақты. Енді жалпы сүт өнімін, мал өнімдерін тұтынушы ретінде менің сізге қояр сұрағым. Алматы облысы, Қостанай облыстарында тіркелді де, сіздің жұмыс нәтижеңіз тіркелді деп айтып жатырсыз осы лейкоз ауруы. Біз енді осы жерде сүт өнімдерін жей аламыз ба? Жаңа ірімшік, кілегей, шик өнімдер. Сосын адамға қаншалықты бұл лейкоз қауіпті? Екінші сұрағым. Үшінші сұрақ. Бұл жалпы алынған стандарттың себестоимысын, өзіндік тиімділігін, өзіндік бағасын есептедіңіздер ма? Енді біздің елбасымыздың тапсырмасы бар, отандық өнімдерді қолдау коммерциализациялау. Ертеңгі күні сіздер осы институт ауқымында саудаға шығара аласыздар ма? Рахмет. Айнұр Сұлтанына, жалпы енді осы Алматы, Қостанай облыстарында көбінесе осы сүт, ет бағытындағы сиыр фермалары өте көп. Енді бұл лейкоз біздің елімізде бар, бұл тіркеліп отыр. Жалпы сүт өнім, жалпы мына лейкозбен зақымдалған көп мал ол ұзақ уақыт гематологиялық әдіске ұшырайды мысалға. Біздің заңымызға сәйкес лейкоз ауруына шалдыққан деп гематологияға гематологиялық ауру малдыған айтамыз. Ол үшін үлкен малдарда болады әсіресе. Бұл сүт өнімдерін жаңа серологиялық әдіспен позитивті болса, оның пайдалануға болады ет өнімінде. Ал сүттерін тек қана пастерлеу, жаңағы серопозитивті болса пастерлеу арқылы. Ал егерде жаңа қолайсыз шаруашылықтағы сүт өнімдері, ол тек қана сол шаруашылық субъектінің ішінде ғана пастерленіп, жаңағы шаруашылықтың ішінде ғана қолданылады. Ал енді адамға қауіптілігі, бұл лейкоз өте өзекті болып отыр қазіргі таңда. Бұл жаңағы әлеуметтік мәселе болып отыр. Бірақ алайда нақты адамдарға қауіпті деген дәлел жоқ, бірақ бірнеше теориялар бар. Әсіресе осы Жапония ғалымдарының зерттеуі бойынша осы лейкоз вирусының кейбір құрылымдық жаңағы вирусының жаңа құрылымдық ағуыздары адамның жаңағы сүт безінің онкогендік ауруларында кейбір қалдықтары табылды дейді, бірақ алайда нақты осы BLV вирусынан жұқты деген ондай дәлел жоқ. Бірақ сонда да бұл өз кезегінде өзекті болып қала береді, ғылым әрі қарай жалғасып жатыр. Жалпы енді стандарт әзірленгеннен кейін қазіргі таңда жаңа нормативтік техника документтері дайындалғаннан кейін енді коммерциализацияға жаңа өндіріске ұсынылып шығарылады деп ойлаймын. Енді ол коммерциялық қайна дейін ба? Бағасы енді әзір белгісіз. Қоссам бола ма? Сұрағыңызға қанағаттанамын жалпы, бірақ жаңағы сіздің айтқаныңыз әйел адамдарда жаңағы рак ауруын тудырады деген оны көп жалпы международный статьяларда жазады, уже дәлелденген де,
енді ол международный статьяда жазылғандықтан ол бізге өте қауіпті деген сөз енді ветеринарларға құлақ қағыз. Европада неге бұл ауру жоқ? Өйткені 4-5 жастан кейін малдарды сиыр қойып тастайды, үй жояды. Біздің елде де осы әдісті қолданса екен деген жалпы тілегім бар. Рахмет, Айнұр Сұлтановна. Так, осымен сұрақ болды ау дейме. Біраз сұрақтар берілді. Так, онда отырыңыз. Сөз ғылыми кеңесшісі, ветеринар ғылымдарының кандидаты Маманова Салтанат Бековсынаға беріледі. Онда шықсаңыз. Жұмыс туралы айтпай қойсаңыз болады. Сәлеметсіз бәріктерімізге. Енді нақты Эльвира Ералиевна туралы айтсақ, Эльвира өз жұмысын жақсы біледі. Осы лейкоз ауруын екіміз талайда осы тақырыпталарда да талайсынға түскенбіз. Қарқа бәріктерін жасай аласындар ма, жасай алмайсындар ма деген сөнген барып, Польшаға да барғанда да, референт лабораторияда да, өзімізде сынақтан өттік, талай сынақтан. Бүткіл Қазақстанды екеуміздің, Эльвираның арқасында сол бүткіл Қазақстанға, Қазақстанды көрсете білдік. Сол осы стандарттық сыворотка қансары су бойынша енді осы бастамасы болып, қазіргі уақытта 24-ші жылы бұйыртса референс лаборатория МЭП по лейкозу Центральной Азияда деп Казневида сондай референс лабораторияға статус алынады бұйыртса. Жұмысы өте жақсы. Қазіргі кезде айтып жатыр ғой, Эльвираның өзі де түндемейді, күндемейді, міне отыр ғой, кеуде, бәріктерде, осы жерде кешке дейін түнімен отырып, өзіміз соның бәрін қалай болады, қалай арғарай жасаймыз деп, жаңаға айтқан сұрақтарыңыз нақты жақсы. Арғарай осы внедрение производства дейді ғой, сонда жұмыс істелініп жатыр. Енді Эльвираға да көп рахмет, осындай шыдамдықпен бәрін жақсы, жақсы өзіме ұнады. Бүгінгі енді кеңестерін қалай болады екен білмеймін, енді бәрі жақсы деп ойлаймын. Өте жақсы. Рахмет. Рахмет. Шетелдік докторанттың кеңесшісі профессор Яцек Кузьмаққа беріледі. Оқыс қатысып отыр ма? Жоқ, қойдым да. Совещайында ма? Онда ғалым хатшы Габирик, оксының кірін. 6-12-01-00 ветеринариялық медицина мамандығы бойынша философиялық доктор дәрежесін алу үшін ұсынған Башенова Эльвира Ералиевнаның диссертациялық жұмысына шетелдік ғылыми кеңесшісінің пікірі. Башенова Эльвира Ералиевнаның диссертациялы теориялық және тәжірибелік тұрғыдан маңызды мәліметтерді айқындай отырып, Алматы және Қостанай облыстарына лейкоз ауру бойынша эпизодологиялық мониторинг жүргізді. Серологиялық әдістерді қолдана отырып, жоғары титрлі қансарысын таңдап, әрі қарай оны HEP E05 қансарысына сай тестіден өткізіп, арнайы сертификат алды. Сонымен қатар Эльвира Польша Пулаба қаласындағы ұлттық ветеринариялық ғылыми зерттеу институтында мүйізді әрі қара малдың энзотиялық лейкозы бойынша референттік орталықта лейкозды баладың серологиялық әдістерімен молекулярлы талдау жасау әдістерін меңгеріп, диссертациялық жұмысының әдістерінде пайдаланды. Докторант Башенова Эльвираның диссертациялық жұмысын орындау барысында бірнеше заманауи зерттеу әдістерін меңгерді. Жануарлардан биоматериалдарды алу, серологиялық полимераз тізбекті реакцияларды реал-тайм ПЦР зерттеу әдістерін пайдаланып, алынған мәліметтерді талдау статистикалық өңдеу жүргізген. Эксперименттік жұмыстарды жауапкершілікпен және жоғары әдістемелік деңгейде жүргізді.
Диссертацияда алынған зерттеу нәтижелер өзінің жаңалығымен ерекшеленеді. Сонымен қатар ғылыми салада және өндіріс мамандарына теориялық және тәжірибелік маңызы бар деп есептеймін. Дайындалған докторлық диссертациялық жұмыс талаптарға сай орындалған докторант Пашенова Эльвира Ералиевна өзінің ғылыми жетістіктерімен және зерттеу жұмысын меңгеру деңгейімен 6-12-01-00 ветеринариялық медицина мамандығы бойынша философия докторы дәрежесін алуға лайық. Халықаралық эпизодологиялық вирусының референттік лабораториясы ұлттық ғылыми зерттеу институтының профессоры Якузмак. Пулабы қаласы. Келесі сөз сын пікір беруші ветеринария ғылымдарының докторы Жаңғырхан атында Батыс Қазақстан агротехникалық университетінің профессоры Қошалиев Қайсар Жәлевичке беріледі. Сөз өзіңізде. Саламатсыздар ма, ғылыми кеңес мүшелері. Мені естіп тұрсыз ба? Естіліп тұр, жақсы. Философия докторы PhD дәрежесін алу үшін ұсынылған Башенова Эльвира Ералиевінің ірі қарамал лейкозын серологиялық диагностикалауға арналған ұлттық позитивті стандартты қан сарысуын дайындау тақырыбындағы диссертациялық жұмысына берген жазбаша пікірім. Мына пікірдің ішінде үш графа бар: критериялар, критерияларға сәйкестігі, ресми рецензенттің ұстанымы. Бірінші, диссертация тақырыбының ғылымның даму бағыттарына және мемлекеттік бағдарламаға сәйкес болуы. Ірі қарамал лейкозын серологиялық диагностикаға арналған ұлттық позитивті стандарттық қан сарысуының дайындау тақырыбындағы диссертациялық жұмысы тақырыптың бекіту күніне, ғылымның даму бағыттарына және мемлекеттік бағдарламаға сәйкес келеді. Башенова Эльвира Ералиевінің ірі қарамал лейкозыны серологиялық диагностика арналған ұлттық позитивті стандартты қан сарысуын дайындау тақырыбындағы диссертациялық жұмысы Қазақстан Республикасының Ауыл шаруашылық министрлігінің 2018-2020 жылдары аралығында ғылыми ветеринариялық сауықтық қамтамасыз ету және азық-түлік қауіпсіздігі ғылыми техникалық бағдарламасы шифр ГТБО 0870 және білім және ғылыми зерттеулер қолжетімділігін арттыру номер 267 бюджеттік бағдарламасының ветеринарлық санитарлық қауіпсіздігі және мүйізді ірі қара лейкозы бойынша эпизотологиялық сауықты ғылыми қамтамасыз ету мемлекеттік бюджетінен қаржыландырған жоба аясында орындалған ғылыми дамуын басымы бағыттарына сәйкес келеді. Екінші, ғылымға маңыздылығы. Жүргізілген зерттеулердің ғылыми нәтижелері ветеринариялық вирусологияның дамуына елеулі үлесін қосады. Мүйізді ірі қара лейкозын алдын алу үшін стандарттық қан сарысуын әзірленіп өндіріске енгізіледі. Әзірленген жаңа халықаралық стандартқа сәйкес отандық препараттарды қолдануда маңыздылығы ашылған. Үшінші, өз жазу принципі. Өз жазу деңгейі жоғары. Төртінші, ішкі бірлік принципі. 4:1. Диссертация өзектілігі ғылыми зерттеу жұмыстарының толық аяқталған жаңалығына және мал шаруашылығы және ветеринария биотехнологиясына алғаш рет стандарттық қан сарысуын өндіру технологиясын әзірлеуге негізделген. 4:2. Диссертация мазмұны мүйізді ірі қара лейкозын серологиялық балауға арналған стандартты позитивті қан сарысуын әзірлеу тақырыбында толық айқындайды. 4:3. Диссертацияның ішкі бірлік принциптері, мақсаты мен міндеті диссертация тақырыбына сәйкес келеді. 4:4. Диссертацияның барлық бөлімдері мен құрылысы
логикалық толық байланысқан. 4-5 автор ұсынған жаңа шешімдер мүйізді ірі-қара лейкозын серологиялық балау үшін қолданалатын халқаралық стандартты қан сарысуы Е05 салыстырмалы калибрленіп, зерттеулер жүргізіліп, алынған нәтижелері дәлелденген. Қағидаттарына сыни талдау бар. 5-ші ғылыми жанашылдық принципі 5-1. Ғылыми нәтижелер мен қағидаттар толығымен жаңа патентімен және шет елдік мақалалармен расталған. 5-2. Диссертацияның қорытындыларында ғылыми жанашылдық принципі толығымен жаңа тұжырымдар болып табылады. 5-3. Диссертацияның технологиялық басқару шешімдері экономиялық тиімді отандық препарат алуға негізделген және толығымен жаңа. 6-ші. Негізгі қорытындылардың негізділігі. Диссертацияның барлық қорытындылары ғылыми тұрғыдан қарағанда ауқымды, эксперименттік зерттеулермен расталады және дәлелдермен негізделген. 7. Қорғауға шығарылған негізгі қағидаттар. Қорғауға шығарылған диссертациялық ережелері 2018-2020 жылдағы Қазақстандағы лейкоз бойынша індеттік жағдайы, эпизотологиялық, вирусологиялық және серологиялық мониторинг жүргізу жолымен зерттеулер жүргізілді. Табиғи түрде мүйізді ірі-қара лейкоздық вирусы жұқтырған жануарлардан антиденелер титрі, жоғары қан сарысуы алынды және HEP сызықша Е05 референттік қан сарысуы сәйкестілінген салыстырмалы сынақтар жүргізілді. Мүйізді ірі-қара лейкозын балау кезіндегі қолданалатын халықаралық эпизотиялық бюросына сәйкес талаптарына әзірленген ұлттық стандарты қан сарысулары стандартты 10 және теріс қан сарысуларға сертификаттар алынып дәлелденді. Так, травиалды емес жаңа болып табылады. Әзірленген стандарттарды қан сарысуының алу тәсілі жаңа болып табылады. Сонымен қатар әзірленген стандарттарды қан сарысуының қолдану ауқымы кең. Қорғауға шығарылған зерттеу нәтижелері негізгі қағидаттар Қазақстан Республикасының патенті және 11 ғылыми мақаламен дәлелденген. 8-ші дәйектілік принципі деректі көздермен ұсынылған ақпаратты дәйектілігі 8-1 әдістеменің таңдауы негізделген және диссертациялық жұмыстың зерттеу мақсаты мен міндеттері нақты жазылған. 8-2 диссертациялық жұмысының нәтижелері компьютерлік технологиялық қолдану арқылы ғылыми зерттеулерді қазіргі заманға әдістерімен деректері өңдеу және интерпретациялау әдістемелерімен пайдалана отырып диаграммалармен безендірілген. 8-3 диссертацияның маңызды мәліметтері отандық және шет елдік ғылыми әдебиеттерге сілтемелермен расталған. 8-5 пайдаланылған әдебиеттердің тізімі әдеби шолуға жеткілікті. 9. Практикалық құндылық принципі. Диссертацияның құнды принципі мүйізді ірі-қара лейкозын серологиялық балау үшін стандартты позитивті қан сарысуын әзірлеу алғашқы рет әзірленіп, еліміздегі лейкоз балауға арналған тест жүйелерін сапасын бағалауды қамтамасыз ету мүмкіндік беретін теориялық маңызы бар. 9-2 диссертацияның зерттеу нәтижелерін ветеринария саласындағы қолдану үшін практикалық маңызы бар. Әзірленген стандартты қан сарысуын алу тәсілі, зертханалық моделі практикада қолданылып, актілермен расталған. Алдағы уақытта
стандартты қан сарсуы Қазақстан Республикасының ресми тіркелген алғашқы стандартты қан сарсуы болып тіркеледі. 9.3. Практикалық ұсыныстар Қазақстанда халықаралық референтті стандартқа сай калибрленген ұлттық стандартты позитивті қан сарсуын еліміздің ветеринария саласында толығымен жаңа болып табылады. 10. Жазу және рәсімдеу сапасы диссертациялық зерттеу жұмысын академиялық жазу мен рәсімдеу сапасы жоғары. Сонымен шешім Башенова Эльвира Ералиеваның 6D120120 ветеринариялық медицина мамандығы бойынша философия докторы PhD дәрежесіне лайық деп ұсынамын. Жангырхан атындағы Батыс Қазақстан аграрлық техникалық университетінің профессоры, ветеринария ғылымдарының докторы Кушалиев Қажы. Назарларыңызға рахмет. Рахмет, Қайсар Жалетович. Сөз сарапшының пікіріне жауап беру үшін докторант Башенова Эльвира Ералиевнаға беріледі. Рахмет, Қайсар Жалетович. Мен жұмысымды бағалап, оң баға бергеніңізге. Рахмет. Жақсы, отырыңыз. Сөз ресми сарапшы ветеринар ғылымдарының кандидаты республикалық ветеринар зертханасының бас менеджері Байсейітов Саят Төлебаевшыға беріледі. Онда шығып. Қайырлы кеш, құрметті төраға және диссертациялық кеңес мүшелері мен қатысушылары. Ірі қарамал лейкозын серологиялық диагностикалауға арналған ұлттық позитивті стандартты қан сарысуын дайындау тақырыбында әзірленген Башенова Эльвира Ералиеваның ветеринариялық медицина мамандығы бойынша философия докторы дәрежесін алу үшін дайындалған диссертациясына пікірімді ұсынамын. Бірінші критерий диссертация тақырыбының ғылымның даму бағыттарына және мемлекеттік бағдарламаларға сәйкес болуы. Диссертация тақырыбы ғылымның даму бағыттарына толықтай сәйкес келеді. Ғылыми зерттеу жұмыстары Қазақстан Республикасы Ауыл шаруашылығы министрлігі 2018 және 2020 жылдардағы ғылыми ветеринариялық саулықты қамтамасыз ету және азық-түлік қауіпсіздігі ғылыми техникалық бағдарламасы және білім және ғылыми зерттеулер қолжетімдігін арттыру нөмірі 267 бюджеттік бағдарламасының ветеринарлық, санитарлық, қауіпсіздікті және мүйізді ірі қарамалдың лейкозы бойынша эпизотиялық саулықты ғылыми қамтамасыз ету жобасының аясында жасалынды. Аталған жобаның ғылыми есеп көрсеткіштері мен статистикалық мәліметтері қолданылған. Республика облыс көлемінде мүйізді ірі қарамал лейкозының эпизотикалық жағдайын клиникалық, серологиялық, эпизотологиялық әдістер бойынша зерттелген. Ғылымға елеулі үлесін қосады. Яғни бұл критерий, екінші критерий ғылымға маңыздылығы. Алғаш рет елімізде лейкозбен ауырған малдан алынған антидене титрі жоғары позитивті және сау малдан алынған негативті қан сарсуларынан стандартты қан сарсуын әзірленіп, зертханалық практикада қолдануға әдістемелік нұсқаулық. Сонымен қатар, халықаралық эпизотиялық бюроның стандартты препараттарының талаптарына сай өзінің тұрақтылығы және сезімталдылығы бойынша сәйкес келетін қан сарсуларын әзірлеудің технологиясы бойынша болашақта ұқсас зерттеулерде сонымен қатар отандық диагностикалық препараттардың өндірісінде өз жемісін беретіндігін атап өткім келеді. Дайындалған өнімдерге ХЭБ референтті лабораториясының сертификаттары алынған, сонымен қатар стандартты қан сарысуының лабораториялық сериясы шығарылған. Үшінші критерий – өзі жазу принципі. Өзі жазу деңгейі жоғары. Диссертант Эльвира Башенова Қазақ ғылыми зерттеу ветеринария институтының вирусология зертханасында, Қазақ ғылыми зерттеу ветеринарлық институтының облыстық филиалдарының базасында және Польшаның Пулава қаласындағы ХЭБ халықаралық эпизотологиялық бюроның мүйізді ірі қарамалдың энзотиялық лейкозы бойынша референттік зертханасында, ұлттық ғылыми зерттеу ветеринария институтында жүргізген.
диссертант зерттеу нәтижелері барысында алған зерттеулерін терең талдаған. Қорғауға шығарылатын негізгі ережелері ғылыми құндылыққа ие. Өзіндік зерттеулердің нәтижелері бойынша ғылыми кеңесшілердің басшылығымен 11 ғылыми жұмыс дайындалған, оның ішінде 3 мақала Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігінің білім және ғылым саласындағы сапаны қамтамасыз ету комитеті ұсынған басылымдарда, 3 мақала халықаралық ғылыми практикалық конференциялар жинақтарында, сонымен қатар Scopus VOS деректер базасында тіркелген халықаралық журналдарда тіркелген. 4-ші критерий ішкі бірлік принципі. Диссертация өзектілігінің негіздемесі негізделген. Мүйізді ірі қараның лейкозы бәрімізге мәлім, әлемнің көптеген елдерінде, сонымен қатар Қазақстанда да тіркелінген инфекция болып табылады. Қазіргі таңда Қазақстанда халықаралық референтті стандартқа сай калибрленген ұлттық стандартты позитивті қан сарысуы шығарылмайды. Осындай стандартты қан сарысуын жасап шығару және тәжірибеге енгізу лейкозды серологиялық балауға арналған ветеринариялық диагностикалық препараттарды ұлттық нормативті талаптарға сай деңгейде сапасын арттыруға, сондай-ақ оларды халықаралық стандарттармен үйлестіруге мүмкіндік береді. Жоғарыда белгіленген өзектіліктер осы диссертациялық жұмысты орындауға толықтай негіз болып табылады. Диссертация мазмұны диссертация тақырыбын айқындайды. Мақсаты мен міндеттері диссертация тақырыбына сәйкес келеді. Диссертацияның барлық бөлімдері мен құрылымы логикалық байланысқан және жоғары деңгейде сақталған, зерттеу нәтижелері аяқталған ғылыми зерттеу жұмыстарынан тұрады. Автор ұсынған жаңа шешімдер дәлелденген. Автордың жұмыста ұсынған ұлттық позитивті қан сарысуының ірі қарамалдың лейкоз вирусын балаудағы тиімділігі ғылыми түрде дәлелденген. Лейкоздың диагностикасы бойынша сыни талдаулар келтірілген және белгілі препараттармен жоғары деңгейде салыстырмалы тілде бағаланған. Ғылыми жаңашылдық принципі 5-ші критерий. Алынған нәтижелер толығымен жаңа болып табылады. Қазақстан Республикасында алғаш рет ірі қарамалдың лейкозын диагностикалауға арналған ХЭП талаптарына сәйкес позитивті қан сарысуы әзірленді және талаптарға сәйкес келетін растайтын халықаралық сертификаттар алынды. Сонымен қатар Алматы және Қостанай облыстарының шаруашылықтарында таралған лейкоз вирусының генотипі алынды. Жұмыстың жаңашылдығы Scopus базасында индекстелген халықаралық рейтингтік журналдарға мақаласымен дәлелденген. Диссертацияның қорытындылары жаңа болып табылады. Автор бұған дейін шет ел ғалымдарының зерттеулеріне шолу жасаған, ұсынған қорытындысы дәлелді және басқа зерттеулермен салыстырмалы түрде бағаланған. Техникалық және экономикалық тұрғыда алынған нәтижелер толығымен жаңа болып табылады. Жұмыстың қолданбалы маңызы алғаш рет әзірленген позитивті қан сарысуының лейкозды диагностикалаудағы тиімділігін негіздейді. Сонымен қатар ірі қарамалының лейкозына диагностикалық зерттеулер жүргізу үшін қан сарысуын алу тәсілі жөніндегі патентті технологиялық шешімнің толық жаңашылдығын дәлелдейді. 6-шы критерий негізгі қорытындылардың негізділігі. Диссертациялық жұмыстың ғылыми тұрғыдан алғанда маңыздылығы орасан зор екендігі айқын. Диссертациялық жұмыс зертханалық талдаулардың нәтижелерінде толықтай тұжырымдалған және ауқымды дәлелдемелерде негізделген. 7-ші критерий қорғауға шығарылған негізгі қағидаттар. Қорғауға шығарылған негізгі қағидаттар 2018 және 2020 жылдардағы Қазақстан Республикасындағы лейкоз бойынша індеттік жағдайы эпизотологиялық, вирусологиялық және серологиялық мониторинг жүргізу жолымен зерттелінген, лейкоз вирусына молекулярлық генетикалық талдаулар жүргізілген. Табиғи түрде мүйіздері қарамалдың лейкоз вирусын жұқтырған жануарлардан антиденелердің титрі жоғары қан сарысуы алынды. Және ХЭП сызықша E05 референтті қан сарысуы сәйкестігіне салыстырмалы сынақтары жүргізілген. Мүйізді ірі қарамал лейкозын балау кезінде қолданылатын ХЭП талаптарына сәйкес әзірленген ұлттық стандартты қан сарысулары, стандартты оң және теріс қан сарысуларға сертификаттары дәлелденген және травиалды емес жаңа болып табылады. Сонымен қатар мақалада дәлелденген. Диссертациялық жұмыстың тақырыбына сай 11 ғылыми мақала жарияланған. 8-ші критерий дәйектілік принципі. Дерек көздер мен ұсынылған ақпараттың дәйектілігі. Диссертациялық жұмыс барысында басшылыққа алынған әдістеменің таңдалуы негізделген және нақты сипатталған.
диссертация жұмысының нәтижелері компьютерлік технологияларды қолдану арқылы ғылыми зерттеулердің қазіргі заманға әдістері мен деректерді өңдеу және интерпретациялау әдістемелері заманауи болып табылады және түйісті түрде өңделген. Жұмыста ұсынылған теориялық қорытындылар зертханалық сынақ нәтижесінде алынған дәлелдемелерге толықтай негізделеді және расталады. Маңызды мәлімдемелері нақты, әрі сенімді ғылыми әдебиеттерге сілтемелермен расталған. Осы жұмыста әдеби шолуды талдап, оны ашуда пайдаланылған әдебиеттер тізімі жеткілікті болып табылады. 9-шы критерий – практикалық құндылық принципі. Диссертация теориялық маңызға ие, сонымен қатар алынған нәтижелер ұлттық пассивті қан сарысуларын әзірлеу және алу технологиясы туралы білімді және отандық ветеринариялық практиканың аясын кеңейтеді. Диссертацияның зерттеу нәтижесінде практикалық маңызы орасан зор, алынған нәтижелерді ұқсас салады, атап айтқанда басқа да инфекциялық ауруларды диагностикалау мақсатында ұлттық қан сарысуын дайындауда ақпараттық әдіснама негізінде қолдануға болады деп санаймын. Практикалық ұсыныстар атап айтқанда Қазақстанда халықаралық референтті стандартқа сай калибрленген ұлттық стандартты позитивті қан сарысуын еліміздің ветеринария ғылымында толығымен жаңа болып табылады. Әзірленген стандартты Q1-19 қан сарысуы зертханалық модулі серологиялық балауда қолданылатын тіс жүйелерінің сапасын бақылау үшін және иммундық диффузия реакциясы иммуноферменттік талдау реакцияларында қолданылатын бақылау қан сарысуы бола алады. Сондай ақ Қазақстан Республикасы Әділет министрлігінің ұлттық зияткерлік меншік институты Нұрсұлтан қаласы 2022 жылы республикалық мемлекеттік комиссия шешімімен нөмірі 7150 ірі қарама лейкозына диагностикалық зерттеулер жүргізу үшін қан сарысуын алу тәсілі атты пайдалы модельге патент және ірі қарама лейкозына диагностикалық зерттеуге арналған ұлттық стандартты сарысуды әзірлеу және өндіріске ұсыну атты жобасы практикалық ұсыныстардың жаңашылығына дәлел болып табылады. 10-шы критерий жазу және рәсімдеу сапасы. Академиялық жазу сапасы жоғары, білікті сипатта жазылған, өз бетінше орындалған ғылыми еңбек болып табылады. Шешім Башенова Эльвира Ералиеваның 6D120100 ветеринариялық медицина мамандығы бойынша философия доктор дәрежесін тағайындауға ұсынамын. Рахмет, Саят Төлебаевич, жұмысыңызға. Сан пікір беріңізге. Рахмет, отырыңыз. Сөз сарапшының пікіріне жауап беру үшін докторантқа беріледі. Рахмет, Саят Төлебаевич, ғылыми жұмысты толық қарап, бағалап шыққаныңызға, ол нәтиже бергеніңізге. Рахмет. Жақсы, отырыңыз. Сөйлеп пікір айтам деушілер бар ма екен арамызда? Қатысып отқандар онлайн режимде. Сөйлеу керек. Айдар Мырзахметович, өзіңіз, профессор Намет Айдар Мырзахметовичке беріледі. Құрметті төраға, құрметті диссертациялық кеңесінің мүшелері, бүгін енді өте бір зор маңызды бір тақырыпқа арналған баяндаманы тыңдады. Өздеріңіз білесіздер, қазір лейкоз, жүздері қара лейкозы өте бір маңызға, үлкен маңызға айналып отыр. Енді жаңа шетелдік ғалымдардың деректері бойынша бұл аурудың арты онкологиялық ауруға адамның айналып отыр. Сондықтан бұл өте маңызды, бұған өте басқа жөн қарауымыз керек, жоғары қарау керек. Енді мына жұмыс бойынша мынау зерттеу тақырыптың өзектілігі, алынған нәтижелердің жаңалығы мен маңыздылығы, докторанттың әр жарияланымды дайындауға қосқан үлесін ескере отырып, бұл жұмысты қолдап, Эльвира Ералиевна ветеринария мамандығы бойынша философия докторының дәрежесін алуға лайық деп есептеймін. Бұл жұмыс өзіме таныс. Жылда осы әр кәсібиде есеп берілетін
содан бір талай сұрақтар да болған. Оны өте білеміз. Бұл жұмыс енді аяқталған жұмыс деп саналамын. Енді бір тілегім бар, Эльвира. Бұл жұмысты енді арғарата диплом қорғаны кейін қоя салмай, арғарата жалғасын табу керек. Бізге қазір қаншама препараттар кіріп атыр. Соның енді белсенділігін анықтау үшін бұл алынған ұлттық стандартты қан сарысу өте маңызды қажет. Сондықтан ма нормативтік құжаттарын тез-тез дайындап, ветеринария қадағалау бақылау комитетіне тезірек ұсыну керек. Ол деген өте маңызды болып тұр. Ал, рахмет. Жақсы, Айдар Мырзахметович. Так, Светлана Емлесовна, өзіңіз орныңыздан айта берсеңіз болады. Да, микрофон қосып, жақын қойып. Енді бүгінгі біздің қорғап жатқан Башенова Эльвира Ергалиевна сондай тамаша баяндама жасап, сондай үлкен маңызды, мемлекетке үлкен маңызды тақырыпты көтеріп, үлкен бұл лейкоз дегенді ең бірінші мен өзім 90-шы жылдары ең бірінші лейкозбенен Жезқазған облысында айналысқанмын. Сол жерде ең бірінші рет болып 90-шы жылдары біз областной ветлабораторияда отдел по диагностике лейкоза крупного рогатого деп бірінші рет ашып, сол аймақтағы шаруашылықтарды зерттеген кезімізде ол кезде 99% лейкоз ауруменен ауырған ірі қара малдарды терологиялық осарит тәсілменен және де гематологиялық тәсілмен, ал енді гистологияның да республиканский ветеринарный лабораторияға келетінбіз. Сонымен дәлелдеп, көп шаруашылықтарды біз осы лейкозға қарсы жұмыс үлкен жасалды. Оның ішінде мына өз жаңа айтып кеттіңіздер, лейкоз ауруын Жезқазған аймағында қаланың төңірегінде молочное скотоводство көбіне айналысқан. Сол шаруашылықтарға ең бірінші болып пастеризация өткізуге, первичный пастеризация сол жерде өткізуге жұмыс жасалынды. Сол уақыттан бері міне қаншама жылдар өтті, сол Курский биофабриканың осы диагностикасымен жұмыс істедік. Енді қазіргі бүгінгі міне Эльвира Ералиевнаның жұмысында қарап отырсам, ең үлкен жаңалық біздің өзіміздің жергілікті мына отандық диагностикамды дайындау, оның ішінде позитивті негативті мынандай қан сарысуын алу деген үлкен жұмыс. Оны мына халықаралық эпизоотологиялық бюрода дәлелдеп сондай сертификат алған өте біздің Қазақстанға қосылған үлкен үлес деп ойлаймын. Сондықтан енді бізге тек қана бір дауыстан қолдап осындай ғалымдарымыз көбейе берсін. Ақ жол деп тілеймін. Рахмет, Светлана Емлесовна, профессор. Айдын Сагалиевич, өзіңіз. Содан кейін бір айтам деушілер көп қой енді, бірақ сіз айтсаңыз болады. Орнынан айта берсеңіз болады, болмаса өзіңіз шығыңыз енді сіз. Айтқандай, жалпы оқып шықтым, таныстым. Оң пікір қалыптастырды. Оқыған жаңа диссертациямен танысу барысында және баяндама кезінде сол кезде оң баға бердім. Бұл тақырып ірі қараның лейкозы, бұл жалпы ветеринария саласында маңызды тақырып. Сондықтан бұл мен және бұндай жұмыстар аз болған себебі бұл вирусологияда ретровирусология дейді. Вирусологияның тағы бір қиын саласы болып табылады. Сондықтан бос тақырыпқа кіріп осындай жұмыстар жасап, оның жағына практикалық жағына маңызы бар, жағдай ұлттық отандық стандарт қан сарысуын дайындау
жақсы сол жағынан жақсы жетістіктерге жеткен. Сонымен қатар бұл жаңа ғылыми жақтарындарын айтып шықты ғой, шетелдегі Польшадағы халықаралық лабораторияларда, зертханаларда барлығы қуатталған нәтижелер деп. Мен айтайын дегенім, жалпы барлықтарыңызды осы қолдап дауыс бергендеріңіз сұраймын. Және екінші диссертантқа жаңа айтып кеткенде тілектерім, бұл жұмысты тастамау керек. Жаңа бұл қандай вирустар екен кеңірек көру керек, бұл вирустардың экологиясын көру керек, басқа күйіс қайыратын малдарда бұл бола ма, болмай ма, сондай бір ғылыми теориялық жағында қарастырып, мысалы жаңағы бар ғой енді басқа балдың түрлері ауыл шаруашылық, сондай жақтарынан жұмыстарыңызды кеңейтуге былай ұсыныс жасаймын, қолдаймын. Рахмет. Профессор Айдынис Агаличке. Құрметті диссертация кеңес мүшелері, біраз пікірлер айтылды, жақсы сұрақтарға жауап берілді. Өзімде жалпы айтып кетсем болады, мен Эльвира Ерелинаны сол студент уақытынан білемін. Осында тұрған мына кеңес мүшесі Айнұр бар. Бұл қыздардың бәрі автомат алған қыздар болатын кезінде. Бізден автомат алу деген ол қиын болатын. Сол автомат алған қыздар, елдер жаңа пистолет мен жүрсе, бұл қыздарымыз мықты болатын, бұл қыздар кәдімгі мықты ғалым болып шықты. Өзімізбен әріптес болып жатыр. Сол себептен жұмысы өте оң баға береміз. Өйткені тағы да бір айта кететін, мына жетекшісі бар Салтанат Бекбосынұлы. Бұл жұмыспен жалпы мына бағана айтып кетті ғой, Айдар Мырзахметовичке сұрақ қойды, сол кезде айтылған болатын. Бұл қандай нормативтік құжаттарға, стратегия борьбы лейкоз, вот как раз стратегия борьбы лейкозға Қазақстандағы бұл кісілердің осы жасап жатқан еңбектері соның ішіне кірген болатын. Яцек Кузьмак келген, как значит не болып мэптің несі болып бізге, сол кезде бұл жұмыстың жалпы енді құндылығы, бұл жұмыстың болашағы деген жағы көп айтылды ғой, соның бәріне мен қосыламын, жалпы жұмысына он баға беремін. Рахмет. Так, келесі соңғы қорытынды сөзді ізденуші Башенова Эльвира Ерелинаға берілді. Абылай Рыспаевич, Абылай Рыспаевич, кешіріңіз. Мен бір ауыз айтсам ба деймін, бір минут. Айтыңыз, Абылай Рыспаевич. Профессор Абылай Рыспаевичқа айтпағанды кім айтады енді? Айтыңыз. Иә. Рахмет. Енді мына Шақайдар Жорабекович отыр мына жерде, бұл кісі біледі. Мына Казневиде Резидинов деген болған Наиль Нығметович, профессор лейкоздан негізгі жұмысты сол кезде басталған. Одан кейін ана бізде Алғы Яқымы Диярвич деген болған. Сосын ана так біраз мамандар Беймишева от сол кісілердің шәкірттері мына Маманова, бүгінгі мына ұстаз дайындап отырған. Сондықтан мен айтайын деген, бүгін бір жақсы кадр дайындап қуанып отырмыз. Мына лейкоз мәселесі адамға өте қауіпті. Мынау асыл тұқымды малдар, сүтті сиырлар, осылардан таралатын ауру өте қауіпті вирус. Оны мына шетелдің ғалымдары дәлелдеді. Бізде де үлкен қазір жұмыстар жасап жатыр. Мына осы сиырды ауру сиырлардан сүтінен адамның, әйелдердің сүт безіне осы ауру беріледі екен. Вот соны бір ғылыми жұмыстар басталып жатыр. Сондықтан мен өте бүгінгі мына қарындасымыз Эльвира Ералиевнаға айтам, өте жақсы дайындалған, мынау қуанып отырмын. Осындай біз кадр дайындасақ қандай рахат. Болашағы мол, бәрін өз қолмен істеген, қандай тамаша. Мұны бүгін доклад баяндама жасады. Мен ойлап отырмын, осы бізде мына университетте қан сарысуымен үлкен бір программа дайындап жатырмыз қазір. Құдай қаласа осыған да арасында осындай кадрларды кіргізіп, болашағы мол жұмыстар істеуге үлкен мүмкіншілік бар. Рахмет, қолдаймын. Рахмет, профессор Абылай Рыспаевич, сізге соңғы қорытынды сөз ізденуші Башенова Эльвира Ерелинаға беріледі. Рахмет. Біріншіден Алла шүкір осы күнге жеткенімізге. Және де осы ғылыми жұмысты соңына дейін осы аяқтауға, және де әрдайым қолдау болған бірінші отбасыма, ата-аналарыма алғысымды білдіремін. Және де осы ғылыми жұмысты халықаралық деңгейде ұштастыра білген
біздің осы қара шаңырақ ғылым ордасы Қазақ ғылыми зерттеу ветеринариялық институтының басшылығына және де менің жетекшілерім ветеринария ғылымдарының кандидаты Салтанат Бекбосынқызына және де профессор доктор Яцек Кузьмыққа ерекше алғысымды білдіргім келеді. Сонымен қатар әрдайым осы біліммен бізді жетелеп жүрген осы Қазақ ұлттық зерттеу университетінің биологиялық қауіпсіздік кафедрасының ұжымына және де микробиология вирусология кафедрасының ұжымына және менің зертхана осы вирусология зертханасының ұжымына әріптестеріме бүгін рецензенттеріме және де осы бүгін қатысқан диссертациялық кеңестің мүшелеріне алғысын білдіремін. Рахмет бүгін қолдап келген қолдаушыларыма. Әрдайым аман болыңыздар. Енді ғылым бір орында тұрмайды, жалғаса берсін. Енді болашақта сенімдеріңізді ақтап үлкен жетістіктерге бірге жетеміз деп ойлаймын. Рахмет. Сі, отырыңыз. Құрметті кеңес мүшелері, жасырын дауыс беру үшін диссертациялық кеңестің есеп комиссиясын мына құрамда мен ұсынып отырмын. Нәмет Айдар Мырзахметұлы төраға, Ермағамбетова Светлана Емлесовна, Нұрпейісова Айнұр Сұлтановна. Кім қолдайды? Дауыс берсек, онда қарсы жоқ, бір ауыздан. Онда комиссия мүшелері жұмыстарына кіріссін. Сіздер шыға тұрсаңыздар, тек қана кеңес дауыс беретіндер ғана болады. Құрметті диссертациялық кеңеске қатысушылар, дауыс беру жасырын түрде жүреді, интернет ссылкасы арқылы Google форманы толтыру. Сіздерге ұсынылған төрт шешімнің біреуін таңдай отырып, соңына баға шкаласына қарай отырып, 0-ден 100-ге дейінгі балдық баға қойсаңыздар, яғни 75, 85, 93, 90, 100 деген сияқты санмен жазсаңыздар. Әріп немесе балловый эквивалентпен жазбаңыздар. Есептеу үшін жеңіл болу үшін 0-ден 100-ге дейін аралықта бағасын қойсаңыздар. Тағы да ескертемін, бағаны 100-дік балмен қойсаңыздар. Яғни 93, 94, 95 сияқты.
13 дауыс беру жауабы келді. Негізден 15 жауап келу керек. Егер де сіздерде қиындық туындап жатса, ғалым хатшыға хабарлассаңыздар болады. Немесе Zoom конференциясында шығып мәселені талқыласақ. Дауыс беру аяқталды.
Болды, Айдар Мұзахмеш айтады. Айдар Мұзахмеш шығады ғой, шығып айтады. Жасырын, құрметті кеңес мүшелері, қатысушылар, жасырын дауысының нәтижесін айту үшін сөз есеп комиссиясының төрағасы профессор Намет Айдар Мырзахметұлына беріледі. Құрметті төраға, құрметті диссертациялық кеңесінің мүшелері, қатысушылар. Диссертациялық кеңесі сайланған есеп комиссиясының мәжілісінің нөмір 16 хаттамасы 22 жылғы 29 қараша Қазақ ұлттық аграрлық зерттеу университеті жанындағы 8D091 ветеринария даярлау бағытты 6D120100 ветеринариялық медицина 6D120200 ветеринариялық санитария мамандықтары 8D0901 ветеринариялық медицина, 8D0902 ветеринариялық санитария білім беру бағдарламасы бойынша философия докторы дәрежесі үшін диссертацияларды қорғау жөніндегі диссертациялық кеңестің есеп комиссиясының мәжілісі. Башенова Эльвира Ералиеваның ірі қара мал лейкозын серологиялық диагностикалауға арналған ұлттық позитивті стандартты қансары суды дайындау тақырыбындағы диссертациясын қорғау бойынша төмендегі шешімдердің бірін қабылдау үшін электронды форматта жасырын дауыс беру нәтижелерін есептеу үшін философия докторы дәрежесін алу үшін келесі құрамда есеп комиссия сайланды. Есептеу комиссиясының төрағасы Намет, есептеу комиссиясының мүшелері Ермағанбетова, Нұрпейісова. Диссертациялық кеңестің тұрақты құрамы 7 адамнан бекітілген, сондай ақ диссертациялық кеңестің уақытша құрамына қосымша дауыс беру құқығымен диссертациялық зерттеу тақырыбына сәйкес 7 адам енгізілген. Жасырын дауыс беруге ресми рецензенттер 2 адам қатысты, жасырын дауыс беруге барлығы 15 адам қатысты. Жіберілген электрондық бюллетендер 15, жіберілмеген бюллетендер саны жоқ. Жасырын дауыс беру нәтижелері: философия докторы дәрежесін беру 15, диссертацияны пысықтауға жіберу жоқ, диссертацияны қайта қорғауға жіберу жоқ, философия докторы дәрежесін беруден бас тарту жоқ, жарамсыздар бюллетендер саны жоқ. Қорғау бағасы 94%, әріптік А-, балмен 3.67, дәстүрлі, өте жақсы. Есептеу комиссиясының төрағасы Намет, есептеу комиссиясының мүшелері Ермағанбетова, Нұрпейісова. Рахмет. Есеп комиссиясының хаттамасын бекіту үшін ашық дауыс беруге қол көтерсеңіздер, бір ауыздан бекіттік деп есептейміз. Енді Башенова Эльвира Ералинаның диссертациясы бойынша диссертациялық кеңестің дайындаған қорытындысының жобасын талқылайық. Жалпы қорытынды сіздерде бар жоба. Ол жобамен сіздер танысқансыздар. Мен ойлаймын, жобаның бәрін уақытты алмай сіздердің де сол себептен осы жобаға қосатындарыңыз болса, шамалы уақыттың ішінде сіздер ғалым хатшы Динара Амангелдинаға жіберсеңіздер, осының ішінен қарап алатыны болса, қосатыны болса дегендей соны пысықтап, жалпы енді келесі сол себептен мына қорытындыны қабылдасақ деген ұсыныс бар. Қол көтерсеңіздер, қарсы жоқ, толық қабылданды деп есептейміз. Ендігі келесі диссертациялық жүктемелік белгілерді қоюымыз керек сіздермен. Бірінші, диссертация нәтижелерінің сипаты. Бірде бір, бірде екі. Бірде бірді қоямыз да, тиісті білім саласы үшін маңызды. Бірде бір деп жазыламыз онда. Так, диссертацияның нәтижелерінің жаңалық деңгейі 2-1, нәтижелері жаңа болып табылады, 2-1 кетті. Үшінші, диссертацияның нәтижелерінің құндылығы 3-1 жоғары. Диссертацияның тақырыбының жоспарлы зерттеулермен байланысы 4-1, 4-2, 4-3. Тақырып мемлекеттік және аймақтық ғылыми және ғылыми, болмаса 4-2.
тақырып іргелі зерттеулер бағдарламаларына, салалық бағдарламаларға. 4-2 ма, 4-1 ма? 4-2. 4-2. Салалыққа кетеді. Диссертацияның қолданбалы маңызы бар нәтижелерін ендіру. Халықаралық, салалық. Иә. 5-2. 5-2. Ветеринария саласында. Келесі 6 кеңінен қолдануға қажет етеді. 6-1, е? 6-1. Так, рахмет. Онда. Құрметті диссертациялық кеңесі мүшелері, қатысушылар, диссертациялық кеңестің шешімі. Бірінші, диссертациялық кеңес туралы ережеге сәйкес, диссертациялық кеңестің қорытындысы қабылдансын. Екінші, Қазақстан Республикасы ғылым және жоғарғы білім министрлігінің ғылым және жоғарғы білім саласындағы сапаны қамтамасыз ету комитетінің ғылыми дәрежелер беру дәрежелеріне сай және Қазақстан ұлттық аграрлық зерттеу университетінің диссертациялық кеңес туралы үлгі ережесіне 21 жылғы 25 мамырдағы 10 хаттамасына сәйкес ірі қара мал лейкозының серологиялық диагностикалауға арналған ұлттық позитивті стандартты қан сарысуды дайындау диссертациялық жұмысы бойынша Башенова Эльвира Эрлиевнаға 6D 120-100 ветеринарлық медицина мамандығы бойынша философия PhD докторы дәрежесі берілсін. Құрметті кеңес мүшелері, сіздерді алда келатқан тәуелсіздік күнімен, келатқан жаңа жылдарыңызбен құттықтаймыз. Жақында болған президент сайлауы президентіміздің құтты болсын. Барлықтарыңызға табыс тілейміз. Сіздер уақыттарыңызды бөліп, осындай бүгінгі диссертацияға қатысып, өздеріңіздің баға бергендеріңіз үшін рахметін айтқым келеді. Жалпы өз атынан, жалпы ректорымыздың атынан, жалпы біздің ветеринария факультетінің атынан, жалпы ветеринария қауымның атынан осылай жақсы ғалымдар арамызда бола берсін. Келесі кездескенше жақсы күнде болайық. Зор денсаулық тілеймін. Алдар жемісті еңбектеріңіз жемісті болсын. Аман болыңыздар, сау болыңыздар. Осымен диссертация кеңес өзінің жұмысын аяқтады. Барлықтарыңызға рахмет тағы да. Сау болыңыздар.